Present continuous дегеніміз қазақ тілінде нақ осы шақпен сәйкес келеді, яғни осы шақта болып жатқан іс-әрекеттің созылып жатуы. Present continuous'ты кейде progressive деп те атайды, яғни екеуі бірдей. Оны екеуі бірдей аттарынан жаңылыстырып алмауымыз қажет. Біз оны қандай жағдайда қолданамыз? Actions for happening at the moment of speaking not finished. Яғни, аяқталмаған іс-әрекеттің сөйлеп жатқан кезде болуы, яғни болып жатуы. For example, sorry, I'm busy at the moment. I'm doing my homework. Кешір, мен қазір бос емеспін. Мен үй жұмысын жасап жатырмын. Яғни, сөйлеп жатқан кезде ол үй жұмысын жасап жатыр. Және continuing actions which aren't finished at the moment of speaking with verbs like read, study, work, learn, and etc. Яғни созылған іс-әрекет сөйлеу мезетінде аяқталмаған. Мысалы, read деген оқу, study ол да оқу, work жұмыс жасау, learn үйрену. Яғни тағы басқа етістіктермен бірге қолданылады. For example, we are learning about the universe. Біз ғалам туралы үйреніп жатырмыз. Яғни бұл іс-әрекет әлі аяқталмаған, басталған, бірақ әлі аяқталмаған, әлі де үйреніп келе жатыр. Яғни сол осы шақта созылып жатқан іс-әрекет, yeah? And we use it for changing situations with verbs like become, get, grow, change, and increase, or with the expression more and more. Яғни өзгеретін жағдайларда become болу, get, grow, өсу, change, өзгеру, increase, ол да өсу, сол сияқты етістіктермен және more and more сөз тіркесімен бірге present continuous'ты қолданады екенбіз. For example, the population of the world is increasing. Әлем халқы өсіп жатыр. Яғни бұл іс-әрекет өзгеріп жатыр, өсіп, өзгеріп жатқандықтан біз осылай қолдансақ болады екен. And more people are leaving the countryside. Яғни адамдар ауылды тастап кетіп жатыр. Бұл да өзгеріп жатқан ситуация. Және біз бұны and we use it for a pitch arrangement. Яғни келер шақта жоспарланған іс-әрекет айтқан кезде қолданамыз. We are leaving tomorrow. Біз ертең кетеміз, тастап кетеміз деген сияқты мағына. Яғни бұл іс-әрекетті уже жоспарлап қойған. Жоспарланған іс-әрекет айтқан кезде present continuous'ты қолданамыз. Signal words, бізде signal words бар, яғни now қазір, just now только что, at the moment дәл қазір, listen тыңда, look қара, right now дәл қазір деген сияқты сөздер. Бұл сөздер арқылы біз сөйлемнің present continuous'та тұрғанын білсек болады, және осы сөйлемдер арқылы present continuous'та сөйлем құрасақ болады, қолдану арқылы. Яғни бұл біздерде уақыт сөз деп айтсақ болады. Some verbs are used only in present simple. Here is a list of verbs which aren't usually used in continuous tense. Яғни бізде кейбір етістіктер бар, тек present simple, яғни осы шақта ғана қолданылатын, present simple'да ғана қолданылатын етістіктер бар. Оларды біз present continuous'пен қолданбаймыз. Яғни олай айтсақ қате болады. Олар қайсылар? Thoughts and opinions, яғни ой және пікір. Sing, ой және пікірге байланысты етістіктер. Мысалы, sing, ойлау, understand, түсіну, know, білу, suppose, болжау, believe, сену, want, қалау, agree, келісу, remember, есте сақтау, forget, ұмыту, depend, тәуелді болу, feel, сезіну, realize, түсіну. Яғни бұл етістіктермен бірге біз ing жалғауын жалғап continuous'пен қолданбаймыз. Мысалы, I'm understanding немесе I'm realizing деп айта алмаймыз. Мен түсініп тұрмын немесе I'm believing, мен сеніп жатырмын деп. Қазақ тілінде айта аламыз, мен сеніп тұрмын, сеніп жатырмын деп айта аламыз. Бірақ ағылшын тілінде бұл сөздермен бірге біз present continuous'та қолданбайды екенбіз. Және сонымен қатар feelings, яғни сезімдер. Қандай сезімдер? Like, жақсы көру, love, ұнату, hate, жек көру, prefer, ол да ұнату, need, қалау. Яғни осы түстерменен needing, preferring, hating деп айта алмаймыз, ол өте үлкен қате болады. Senses, яғни сезімдер, see, көру, hear, есту, smell, иіс сезу. Және possessions, яғни belong, жатады, contain, қамту, have, бар, have деген бар болу, include, қамтамасыз ету, қамту, mean,
мағына, seem көріну, көрінді, немесе weight салмақ. Яғни бұл етістермен де біз ing жалғау арқылы continuous формада сөйлем құрай алмаймыз. Осыны есте сақтағанымыз дұрыс. Және біз present continuous'тың қандай жағдайда қолданылатынына тоқталып кеттік. Енді оның формуласына тоқталып кетейік. Present continuous'тың формуласы to be етістігі және етіске ing жалғау арқылы жасалынады. Affirmative, яғни болымды сөйлемде қалай? Бізде subject пронаундар I деген мен, we деген біз, you деген сен, they деген олар, he деген ол ұл балаларға айтылады, she деген ол қыз балаларға, it деген ол жансыз заттарға және жануарларға айтылады. Яғни бізде to be етістерін білетін болсақ, I-ға am деген to be етістігін қолданылады, we, you, they-ға are деген to be етістігі және he, she, it-ға is деген to be етістігін қолданамыз және етіске ing жалғау жалғастырамыз. Ешқандай қиындығы жоқ. Мысалы, I'm working. Мен жұмыс жасап жатырмын. Яғни дәл қазір іс-әрекетте. We are working. Біз жұмыс жасап жатырмыз. You are working. Сендер жұмыс жасап жатсыңдар. Немесе сен жұмыс жасап жатсың. They are working. Олар жұмыс жасап жатыр. Немесе he is working. She is working. It's working. Ол жұмыс жасап жатыр. Бұл бізде болымды сөйлемде еш қиындығы жоқ. To be мен ing жалғауын жалғай салдық. Ал негатив сентенсте қандай? Болымсыз сөйлемдерде біз тура жаңа болымды сөйлем сияқты, бірақ оған not жалғау арқылы біз болымсыз сөйлемге айналдыра салады екенбіз. Мысалы, I'm not working. Мен жұмыс жасап жатқан жоқпын. You aren't working. Сен жұмыс жасап жатқан жоқсың. We aren't working. Біз жұмыс жасап жатқан жоқпыз. They aren't working. Олар жұмыс жасап жатқан жоқ. Немесе, she isn't working. He isn't working. It isn't working. Ол жұмыс жасап жатқан жоқ. Негатив сентенсте ол ешқандай қиындығы жоқ. Және questions, яғни сұраулы сөйлемдерде қалай? Ағылшын тілінде сұраулы сөйлемдерге айналдырған кезде, кез келген сұраулы сөйлемдерде бізде көмекші етістіктеріміз бар болатын болса, ол subject pronounның алдынан шығып кетеді. Бізде subject pronoun деп отқанымыз мынау I, we, you, he, she, it деген subject pronoun. Яғни мына жерде subject pronounнан кейін бізде to be келетін болса, сұраулы сөйлемде біз оны былай алдына шығарып жүреміз. Яқты алдында тұр. Мысалы, am I working? Мен жұмыс жасап жатырмын ба? Are we working? Біз жұмыс жасап жатырмыз ба? Are you working? Сен жұмыс жасап жатсың ба? Are they working? Олар жұмыс жасап жатыр ма? Немесе is he working? Is she working? Is it working? Деп айтады екенбіз. Формуласы түсінікті болды деп ойлаймын. Және бізде shortened forms, яғни қысқартып айтуға болады егерде. I am not working, are not working деп айтып жатыр. Оны біз I am деген сөзді m, апостроф m арқылы қысқартсақ болады. Апостроф r, аны апостроф r, you are, he is деп қысқартып айтсақ болады. I'm not, m, I am not, I'm not, are not, aren't, is not, isn't деп қысқартып айтсақ болады. Қысқартып жазуға болады. Және short answers, яғни қысқа жауаптарға қалай жауап береді. Мысалы, мына жердегі мысалда are you working деп сұрап тұр. Сен жұмыс жасайсың ба деп сұрап тұр. Оған қысқа жауап беру үшін yes, I am. Мен жұмыс жасаймын. Я, мен жұмыс жасаймын деп айтсақ болады. Немесе жұмыс жасамайтын болсақ no, I'm not. Жоқ, мен жұмыс жасамаймын. Яғни осылай қысқаша жауап беруге болады ағылшын тілінде. Немесе yes, she is, no, she isn't. Қалғандарда тура солай, болымсыз болса no дейміз, not жалғауын жалғай саламыз. Yes болса тура сол баяғы формамен айта береміз. Okay, let's do exercise 1. Complete a sentence with the affirmative forms of the verb in brackets. Яғни сөйлемді болымсыз формадағы етістіктермен жақшаның ішіндегі сөздерді қолдану арқылы толықтыруымыз қажет. Look, all the people are leaving. Қара, барлық адамдар тастап кетіп жатыр дейді. Бізде look деген жаңа айтып өткенде бізде present continuous'тың уақыт сөзі деп айтсақ болады. Яғни сол сигнал words. Және people деген көпше тұр. Бізде етістік адамдар деген мағынаны, сондықтан they-дің орнында тұруға адамдар деген, сондықтан are деген to be етістігін қолдандық. Жазу ыңғайсыз екен. Және living'ге ing жалғауын жалғай салдық. Және their temperature is rising because people are using too much energy.
мына жерде ыңғайсыз жазбай ақ қояйын, ауызша оқып кете берейін. Жердің температурасы өсіп жатыр. Өйткені адамдар көп энергияны қолданып жатыр. Яғни бұл жерде іс-әрекет ситуацияның өзгерісі болып жатқандықтан біз present continuouспен қолданып тұрмыз. She, мына жерде бос орын, қазір толтырамыз. Economics, he philosophy дейді. Бұл жерде she is studying economics and he is studying philosophies. Ол экономикада оқиды, ол философияда, және ол философияда оқиды. Яғни іс-әрекет бұл жерде басталған, яғни іс-әрекеттің қақ ортасында деп айтсақ та болады, созылып жатыр, әлі аяқталмаған. You are standing too close to the road. Сен жолға өте жақын тұрсың дейді. Яғни дәл қазіргі іс-әрекетте. Келесі сөйлемде we are staying in a lovely hotel by the beach. Біз жағаға жақын жердегі неге қонақ үйде қалып жатырмыз дәл қазіргі уақытта. And I'm going to the supermarket now. Do you need anything? Мен дәл қазір супермаркетке бара жатырмын. Саған қандай да бір нәрсе керек па дейді. Яғни іс-әрекет дәл қазір болып жатыр. Және the cat is chasing the dog. The cat is chasing the dog. Мысық итті қуалап жүр. Бұл жерде cat деген иттің орнында тұр, яғни ит деген проноунның орнында тұрғандықтан біз is'ді қолдандық. The cat is chasing the dog. Мені итті қуалап жүр деп айтып тұрмыз. Technology is becoming cheaper all the time. Технологиялар барлық уақытта арзан болып жатыр. Яғни бұл да ситуацияның өзгеруі болғандықтан біз to be етістігімен present continuous'тың формуласымен айтып тұрмыз. Present continuous осымен тақырып осылай түсінікті болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.